Атырау облысы Махамбет ауданында салынған көпірдің жігі ажырап кетті. Қазір тек жеңіл автокөліктер сағатына 20 шақырым жылдамдықпен өтіп жатыр. Ал жүк көліктеріне тыйым салынған. Осыдан 7 жыл бұрын пайдалануға берілген көпірдің ұзындығы 8 шақырым. Құрылысқа бюджеттен 10 миллиардқа жуық қаражат бөлінген. Бұл транзит Атырау Индер жолы мен республикалық Атырау Орал тас жолын байланыстырып тұр. Жергілікті әкімдік қазір мұнда техникалық зерделеу жұмыстары жүріп жатқанын айтады. Сол бағалауды шешімімен бұл көпір немесе жабылады, немесе қайта іске қосылады. Егер де банағыдай астыңғы жағында бана конструктивный часть дейміз, сол жерде повреждение болмаса, банағы ауыр көліктер қайта жүргізіледі.